парламент мәжілісінің бүгінгі онлайн отырысы төрағасыз өтті спикер нұрлан нығматулиннен коронавирус анықталды бірақ ауру белгілері жоқ төраға өзін өзі оқшаулап қашықтан жұмыс істеуге көшті өздеріңізге мәлім 22-ші маусымда қазақстан парламенті палаталарының бірлескен отырысын өткізу жоспарланғанды ал нығматулинсіз өткен жалпы отырыста ақ жолдықтар елде қауіпті індеттің қарқындап бара жатқанын айтып денсаулық сақтау министрлігі мен әкімдердің жұмысын сынға алды депутат Қазбекова коронавирусқа қарсы күреске бюджеттен Миллиард булингельмен козыру орган арзащититель ты деньги недержимысын от кара алмайотор деда заверениями здрава о том что все в среднем по стране халық денсаулық сақтау министрлігінің емханаларда төсек орын мен қорғаныш киімдері жеткілікті дегеніне сенбейді өйткені шенеуніктер статистикаға сүйенеді ал адамдар сол проблемалармен бетпе бет келіп отыр азаматтар коронавирус тестілерінің тапшылығына шағымдануда тіпті Нұрсултан қаласының өзінде тест тапсыру үшін кем дегенде екі күн бұрын кезекке тұру керек анализ нәтижесі уақытында берілмейді кезек мәселесі алматы шымкент павлодар шығыс қазақстан облысы мен түркістан өңірлерінде де тіркеліп отыр елде төтенше жағдай режимі алынып тасталысымен адамдар арқаны кеңге салып карантин талаптарын сақтама кетті көптеген қалаларда ауруханаларда орын тапшы болып жатыр осыған байланысты жол фракциясы өкметтен ауру белгілері бар адамдарды ауруханаға жатқызу бойынша шығыл шаралар қабылдауды талап етті тіпті қажет болса шалғай ауылдардың тұрғындарын тестілеу үшін және ауруларды бос емханаларға эвакуациялау үшін санитарлық пойыз ұйымдастыру керек деді яғни ұлттық деңгейде қосымша карантин шараларын енгізуді ұсынды эти тенденции показывают что организация противодействия коронавируса халықты тестілерумен қамтамасыз ету жет. соның ішінде тұрмысы төмен азаматтарды тесттен тегін өткізген жөн ұлттық деңгейде қосымша карантиндік шаралар енгізу мүмкіндігін қарастыруыңызды сұраймыз соңғы деректер бойынша қазақстанда 15 жарым мыңнан астам адам коронавирус шықтырды. оның 9600ден астамы жазылып шықты өкінішке орай індеттен көз жұмғандар саны 88-ге жетті еске сала кетейік еліміздің бас дәрігері елжан біртановтан қауіпті індет табылып ауруханаға түскенді Бір қатар парламент депутаттарынан да бұл вирус анықталды павлодар облысы әкімінің орынбасары асхат ораловтан да коронавирус анықталғаны мәлім теміртау қаласының әкімі ғалым әшімов болса бұл дерттен жазылып шықты ал үкімет басшысы асқар мамин баста білім ауыл шаруашылық экология министрлері мен жамбыл облысының әкімі де оқшауланды олардан тест теріс нәтиже көрсетті бұл лауазымды тұлғалар біртановпен бірге жамбылда сапарда болған еді әселім қалкен ахмедияр ілиясов ттк қырық екі телеарнасы елордадан